Так, ал қыздар кел. Ал. На самом деле. Сен қызды ұл деп ойлайсың ба, көк түсті қалап тұрсың ба, ұл ма, қыз ба? Сен әдемі не қалап тұр? Не хочу. Аяру. Ұл. Қыз деген ғой. Мамасы. Папасы. Жібек. Ол, ол, ол. Мен қыз. Үш, төрт қыз. Зато, зато қазір ұл болса, маман тоқтап қалайын деп тұр. Ал, сонымен көрейік. Үш шар тұр. Маған да қазір құпия болып тұр. Мөлдір ғана біліп тұр бұл жерде, өйткені күндіз музейге барып келген. Бүгін 30 тамыз 2018 жыл. Мейлі ұл болсын, қыз болсын, ең бастысы аман болсын әйтеуір. Аяқ қолы сау. Өйткені төрт баласы екен де, Аллаға шүкір. Ертең осыны көреді ғой. Көп түсінбейміз, қуаныштымыз. Мына үшеуін жаруымыз керек, да? Бірінші мынадан жарайық та? Кішкентай. Кішкентай. Сонымен 1, 2, 3. Сонда қызыл болса қыз, көк болса не ма? Көріңізші, біздің Екеуін жарсам, әр жағынан. Санап. 1, 2. Мынау, мынау, мынау екі кішкентай да, решающий үшіншісі. Да? Қыз. Мен әзірше жеңіп келе жатырмын. Мен енді ұл, бәрі ұл қалап тұр. Мен негізі қыздың болғанын жақсы көремін. Қыз бала деген. Енді екіншісін жарақ, ананы жарақ. Қыз бала керемет қой шіркін. Да? Бұл көп болу керек. Өйткені бұл решающий. Иә, иә. Сонымен Давай, 1, 2, 3. Сонымен біреуінен қызыл түс шықты, қызғылт түс, біреуінен көк түс шықты. Енді бұл қазір не болатынын қазір біз білетін боламыз. Сонымен Ал, не расстраивайтесь, мальчики, дети мои, я вас люблю. Конечно, қыз. Маған ұл болсын, қыз болсын, маған өйткені мен балам болса болды. Айттым ғой, ол сияқты. Маған күндіз қыз деп қойған. Балдарды, балдарға айтайын, қыз болады деп айтайын. Қыз давай істеп қойдық, әбіше қойдық қой деген соң, мен өзімше жаңағы қыз деп қойдым. Қыз болғанын қаламын. Мен сенген жоқпын қыз дегенде. Жүрегім сенбеді вообще. Сенбедім мен, вообще сенбедім. Өйткені соны алды түстер көріп. Бүгін.